Barlıktarına selam. Dastan Education kanalına hoş geldiniz. Kanala tırkılıp like basıdı unutmayınlar. Bugün 6 sınıftık matematika pәнінің Атамара баспасының 5-6 тақырыбын ары қарай жалғастырамыз. Бүгін 981 есептен бастаймыз. СТО-ның есептері. 1981. Бұл жерде мен шығар жол көрсетіліп тұр. Бірден берілгенін жазып, ортақ бөлімге келтіргеннен кейінгі амалын жаздым. Мысалы, біріншісінде 3'nің ортақ бөлімі, мына жерде 6-ға келеді ортақ бөлімі. Бұны мына жерге 2'ден, мынаған 3'ten, мынаған 6'tan берді. Бұны міне 2, 3, 6. Ал астының 2 мен 5 мына жерде көбейтіліп кетеді. Бөлу 2 мына жаққа, бөлу көбейтіп 2 көбейтіп, 2 мен 5 көбейтіліп 10-ды береді екен. Ары қарай жақшаны ашып, әр қайсына көбейтіп, мына 2-ні, 3-ті одан белгісіздерді сол жағына жинақтап, сандарды оң жағына жинақтап, одан кейін 2 теңсіздік 2 жауабы алынды. Мына жерде x үлкен минус 5, x кіші минус 2 деген екеуінің қиылысуы минус 5-тен минус 2-ге дейін деген осы теңсіздіктер жүйесінің шешімі болады. Қалғандарды осы сияқты ең маңыздысы бұл жерде ортақ бөлімге дұрыс келтіріп, одан кейін жақшаны ашқан кезде таңбаларын мұқият болыңдар, одан кейін белгісіздерді сол жағына, белгілерді оң жағына жинақтап, ары қарай ең соңында шыққан екі аралықтың қиылысуы жауабы болады екен. Келесі 982 теңсіздіктер жүйесінің шешімдерін таңдайды. Бұл жерде де бірден ортақ бөлімге келтірдім. Мына сүттің ортақ бөлімі 12 болды. Мына жерге 4-тен, мынаған 3-тен, мынаған 12-ні өзім береміз. Өйткені астында бір түрде бөлесіңдер. Мынаған 6-тан береміз. Ал астында ортақ бөлімі 6, мынаған 2-ден, мынаған 1-ден 0-ге қандай дәрежені берсең, бәрібір де ол 0 болып қалады екен. Мынаған 1-ден деген. Сонда ары қарай дәл алдындағы 981 сияқты жақшаны аштық. Белгісіздер сол жағын өткізді, қарама-қарсы таңбаға ауыстырып, сандарды оң жағына жинақтадық. Одан кейін екі аралық шықты, екеуінің қиылысуын жаздық. Екіншісінде екеуінің ортақ бөлімі үстіңгі 24, астының ортақ бөлімі 20 болды. Мынаған 5-тен, оннан 4-тен, мына жерге 3-тен, 4-тен, 8-ден, 24-тің өзін бердік мына жерде. Одан кейін екеуінің есептеп шыққаннан соңында қиылысуын жаздық. 983 қос теңсіздіктер шешімдерін табыңдар. Яғни қос теңсіздікті шешу үшін бұл жерде қос теңсіздікті шешу үшін бұл жерде ең бірінші ортасындағы өрнекте ең соңында x қана қалу керек. Яғни мысалы бірінші өрнекте мына жерде 5 қосу x бөлу 2 болып тұр. Яғни бөлу 2-ден құтылу үшін 2-ге көбейтіп жіберу керек екі жағына. Онда 1-ді 2-ге көбейтсек 2, 2-ні 10-ға көбейтсек 2-ге көбейтсек 5, ортасында 5 қосу x қалады. Енді мына 5-тен құтылу үшін 2 шетінен 5-ті азайтып жіберуіміз керек үшеуінен де. Онда ортасынан 5-ті азайтсақ 2 қана қалады. 2 минус 5, мына жағында 5 минус 5. Сонда x үлкеніне тең минус 3-тен кіші 0-ден болады екен. Қалғандары дәл осы сияқты. Мына үлгіге қарап өз беттерінше түсініп алсаңдар болады. Яғни бүгіндікке ең соңғы 984-ші есеп С тобының, ал 85-86 олар көппен қоршалған, олар қосымша есеп сияқты. Яғни ең негізгі С тобының есебі 984-пен аяқталады екен. Яғни мына мәтін бойынша соны бірінші жүк машинасының жылдамдығы x болса, жеңіл машинаның одан артық екен 30 км сағатқа, немесе мына жерде керісінше айтқан біреуі екіншісіне кем деп. Сонда бірінші сол жүк машинасыныңкі, екіншісі жеңіл машинаның жылдамдығы екен x плюс 30 деген. Яғни екеуі бір біріне қарама қарсы шықса, екеуінің жылдамдықтары бір біріне қосылып кетеді. Жалпы екеуінің бірге жүріп өткен жолын табу үшін. Яғни жүріп өткен жолы 288 болу керек, екеуі кездесетін жолы, екі қаланың ара қашықтығы. Жолды жылдамдыққа бөлсек уақыт шығады. Яғни 2 сағатта олар әлі жетпеген дейді, ал 3 сағатта бір-бірінен кездесіп өтіп кеткен дейді. Сонда екеуінің уақыты, кездесетін уақыты 2 мен 3-тің аралығында болу керек. Сонда мына жерде екеуінің жылдамдығын қосып жібереміз. X қосу X плюс 30, сонда 2X плюс 30. Одан 2-ге қысқартып жібердік асты мен үстін. Үстінде 144, астында мына жерде 2-нің ортақ көбейткішін шығарсақ X плюс 15 қалады. Ол 2 мынамен қысқарып, үстінде 144, астында X плюс 15 қалды. Енді мынаның керісін айландырып алдық. 144-тен x плюс 15 деп. Керісін айландырсаңдар, мыналар да керісі болады. 3-тен 1, 2-ден 1 деп. Және де керісін айландырған уақытта теңсіздіктің бағыты өзгереді. Одан кейін 3-тен 1-ді сол жағына, 2-ден 1-ді оң жағына ауыстырып жердім. Ол кезде де бағытын өзгеріп кетеді керісінше. Одан кейін бөлу 144-тен құтылу үшін 144-ке 2 шетін көбейттім. Мына жерде 48, мынада 72 қалды. Одан 2 шетінен 15-ті азайтып тастадым. Сонда x үлкен 33-тен кіші 57-тен екен. Сонда жүк машинасының жылдамдығы осы аралықта болады екен. Назарларыңа рахмет. Бүгіндікке осы.